Шымкенттегі шабыт шеруіне басаяғы 20 мыңдай оқушы қатысты. Олардың барлығы өткен оқу жылында өзінің өнермен, біліммен көпті мойындатқандар. Шара кезінде олар салтанатты сап түзеп, арнайы жүріс жасады. Ал бұл шараны ұйымдастырудағы негізгі мақсат мектептер арасындағы бірлікті арттырып, оқушылардың шабытын шыңдау. Шымкенттегі нөмірі 108-ші жалпы орта мектептің оқушысы Динара өткен жылда салтанатты сапта жүріп өткен. Биыл облыстық пән олимпиадасында топ жарып, сол мүмкіндікке тағы да ие болды. Динара білім биігін бағындырудағы жетістігіне қуанышты. Бұл шеруге барлық оқушыларды қатысуға шақырамын. Өйткені бұл шеруде балаларды қорғау күніне арнап жасағандықтан бұл шеру өте қызықты әрі көңілді өтуде. Биылғы 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күнімен барлық балаларды құттықтаймын. Ал 6 ай болса, бүгінгі шеруге қатысу үшін 1 жыл бойы дайындалған. Ол шабыт шеруінде Шымкент қалалық оқушылар сарайының атынан шыққан 100 дабыл қағушының бірі болып өнер көрсетті. Барабанда ойнап жатқанымызға біздің 1 жыл болды. Сол жылдан бері біздің дайындық үстінде. Біз өте қуаныштымыз осындай мероприятияға бізді шақырғанына. Және де осындай тек қана көңілді күндер көбейе берсін. Облыс оқуда озат болған оқушыларымен мақтанады. 2017-2018 жылғы оқу жылында облыстың 370 өнерпаз өрені халықаралық деңгейде өткен байқауларға қатысып, 174-і жүлделі орындардан көрінген. Сонымен қатар спорттық сайыстарда да бәсі биік болды. Мәселе мектеп оқушылары мен колледж шәкірттерінің арасында өткен 9-ші жазғы спартакиадада өңіріміздің 28 командасы қатысып, 25-і жеңіс тұғырын бағындырды. Бүгінгі шарада жеңімпаздар мерейі үстем болды. Шеру бұл еліміздің барлық білім беру ұйымдарын біріктіретін, ұстаздар мен олардың жетістіктерін халыққа насихаттау болып табылады. Сондықтан да елбасымыз балаларды, отанды, туған жерді, өзің халқын сүйуге тәрбиелеу мұғалімнің аса маңызды да жауапты міндеті деген болатын. Шеру кезінде 200 мектеп оқушының қатысуымен «Мен қазақпын» флешмоб ұйымдастырылды. Мақсұт Жарылқасын, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.